Рухани жаңғыру бағдарламасының республикалық фронт офисы бір жылдық жұмысын қорытындылауға дайын. Бірер күннен кейін еліміздің барлық өңірлері бірігіп, жұмыс нәтижелерімен үлкен көрме аясында халық пен ел билігі алдында паш етпекші. Рухани жаңғыру бағдарламасының фронт офисіне кірген бетте жұмыстың қаншалықты қызу жүріп жатқандығын көруге болады. Әр бөлімшенің мамандары слайдтар мен бейнероликтерді тексеріп, соңғы дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Кеңсенің іші бір жыл аясында жарық көрген кітаптар мен бейнематериалдарға толы. Шарапаты мол шарадан өңірлер де тыс қалған жоқ. Көрмейді біз осы бір жылға атқарған жұмыстарымыз, және бейнеролик түрінде көрсетеміз, фотосуреттеріміз бар, соның бірі кітаптарымыз бар, жарыққа шыққан журналдарымыз бар. Мысалы, 118 іс-шара жоспарланды, соның 59-ы демеушілердің көмегімен атқарылды. Яғни мына жергілікті жерден шыққан меценаттар дейміз ғой, солардың көмегімен. Яғни олардың жалпы сомасы 11 миллиард 4 миллион теңгеге жуықтады. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында тәрбие және білім, рухани қазына, атамекен және ақпарат толқыны атты 4 кіші бағдарлама қолға алынған. Жауапты мамандар оның әр қайсына тыңғылықты дайындалып жетістіктерді жіпке тізуге әзір. Мәселен, туған жер жобасының өзіне 2000-ға жуық меценат жұмылдырылған. Олар өз қаржысын құйып, өңірлерде бірқатар маңызды әлеуметтік жобаларды жүйелі жүзеге асырып отыр. 2000-ға жуық меценат осы 2017 жылдың ішінде 51 миллиардқа жуық сомаға еліне көмектесті, әлеуметтік инфрақұрылымды дамытуға және де әртүрлі жобаларға өздерінің көмектерін, үлестерін қосты. Шығыс Қазақстан облысында осы меценаттардың аукцион форум тұрған жерінде аукцион форматында 2 миллиард қаржы жиналып, осы Шығыс Қазақстан облысы бойынша 277 мектепке әртүрлі кабинеттерді ашуға қаржы жиналды. Рухани қазына бағдарламасының арқасында шетелде тұрып жатқан 1,5 миллион адам қазақ халқының мәдениетімен танысуға мүмкіндік алды. Өнер адамдары 30 елде концерттік бағдарлама ұйымдастырып, көпшіліктің көңілінен шыға білді. Астана балет, Астана операсында үлкен театрлар сыртқа шығып, халқымыздың мәдениетін бүкіл әлемге паш етеді. Қазақстанның ұлттық музейінің өкілдері түрлі мемлекеттерде көрмелер ұйымдастырады. Алтын адам экспонатын таныстырғаны және бар. Біздің жобаларға тек ірі қалалар ғана емес, өңірлер де белсене атсалысты. Бұл әрине қуантарлық жайт. Білім және ғылым саласында да ауыз толтырып айтарлықтай жетістік мол. Жүздеген кітап жарық көріп, ұстаздар мен оқушылар үшін оқыту семинарлары ұйымдастырылды. Әсіресе өлкетану қазақтың ғұлама тұлғаларының өмірі мен шығармашылығын зерттеу салаларында еңбектер көп. Мысалы, Шығыс Қазақстан облысының білім басқармасы 3D форматта оқылатын кітап әзірледі. 3D форматтағы кітап Абай әлемі, Абай Құнанбаевтың балалық шағы, жұмысы, оның шығармашылығы, ақындық лирикаға толы өлеңдері мен музыкалық мұрасы осы кітаптың ішіне енген. Мысалы, осы кітапты бір бетіне қарап отырып, бір бетіне смартфондарды қолдану арқылы бір бетінен бүкіл балалық шағын Абайдың көре аласыз. Бұл тек бір жыл ішінде атқарылған жұмыстың бір парағы ғана. Рухани жаңғыру бағдарламасының фронт офистері мұнымен тоқтап қалмас анық. Кеңсе өкілдері болашақта әлі де жүздеген жобаны жүзеге асыруға қауқарлы. Дариға Ташанова, Жандос Битабаров, хабар 24, Астанадан.